Ұлтыясы Ұлытауда халықаралық туристік форум басталды. Дәл қазір форум аясында Қазақстандағы тарихи мәдени мұраның туризмді дамытудағы рөлі атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Туристік форум жұмысына сонымен қатар 200-ге жуық адам қатысты. Арасында 40 мемлекеттің өкілі бар. Кешелі бері Ұлы даладағы киелі жерлерді аралап көрген туроператорлар келешекте Ұлытауға туристерді әкелуге ынталы. Ол үшін ең әуелі инфрақұрылымды жақсартып, қызмет көрсету сапасын арттыру керек. Ақпараттандыру жұмыстарын жандандыру қажет, деді жиынға қатысқандар. Бұл мәселелер отандық туризмді дамытудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасында қамтылған. Жалпы мамандардың айтуынша, Ұлытау аумағында 6000-ға жуық тарихи мәдени ескерткіш бар. Алайда қазір соның тек 20% ғана зерттеліп, мемлекет қорғауына алынған. Қалғаны сыр бүгіп жатыр. Жошы хан мен Алаша хан, Домбауыл кесенелері және Қазақтың бірнеше ханы билік жүргізген хан ордасы осы өлкеде. Тоқтамыс пен Едіге батырдың да жатқан жері осы қарт Ұлытауда. Экотуризм, этнотуризм, зиярат туризма, және өздеріңіз білетіндей бірнеше туризмнің түрлерін насихаттау мақсатыменен осы туризм саласындағы халықаралық және еліміздегі бірінші қатарлы тур операторларды және осы туризмде белгілі ұйымдарды шақырып насихаттау жұмысын өткізіп жатырмыз.